ақштың флорида штатына элен дауылы соққы берді ол бұл аймаққа сағатына 225 жүз шақырым жылдамдықпен жеткен соңғы мәліметке қарағанда бір адам қаза тапты америкалықтардың үстіне америкалықтың үстіне жол бойындағы белгі құлап кеткен жауындатып жеткен дауылдан кейбір елді мекендер мен қалаларда су басты жергілікті билік халықты қауіпті аудандардан көшуге шақырып отыр assushaited пресс агенттігінің хабарлауынша флоридада бір миллиондай джорджияда 50 мыңдай үй мен кәсіпорын жарықсыз қалды осы штаттармен бірге алабама каролина вирджиния штаттарында да төтенше жағдай жарияланған